Солтүстіктегі кәсіпкерліктің жайын білдік, енді еліміздің батысын барлайық. Ақтауда Ресей және Беларусь елдерінің ірі кәсіпорындарымен тығыз қарым-қатынас орнатқан кәсіпкер тұрады. Жиһаз жасау саласында еңбек етіп жүрген Ирина Беляева кеден одағының шарапатын көп көрді. Басқасын айтпағанда, логистикалық шығын азайып, бағаны тұрақтандыруға септігін тигізген. Ирина интеграция игілігін көрген кәсіпкер. Жиһаз нарығында жүргеніне 15 жылдан асты. Ресей мен Беларусьтің 20-дан астам ірі фабрикаларымен келісім шарт орнатқан. Қазір кәсіпкердің 7 жиһаз орталығы бар. Оның 5-еуі Ақтауда, 2-еуі Жаңаөзен қаласында. Бизнестің жол картасы аясында кәсібін кеңейтті. Кеден одағының көмегін көріп отырмын. Біріншіден құжат бастылықтан арылдық. Екіншіден жүк тасымалдауға жеңілдіктер бар. Логистикалық шығын азайды. Соның арқасында барлық зат қымбаттап жатқанда біз жиһазымыздың құнын өсірген жоқпыз. Мұнда жиһаздардың 5000-нан аса түрі бар. Барлығы да жиынтық күйінде келеді. Мамандар оларды тапсырыс берушінің талғамына сай құрастырып, жеткізіп, құрап береді. Егер тұтынушылар дайын мүліктен таңдау таппаса, жиһазды жасап беретін де мүмкіндіктер бар. Ас үй, қонақ бөлмесі, жатынжай, балалар жиһазы дейсіз бе? Бәрі осында. Бұл жиһазды мен пайдаланғанымызға осы алып жатқанымызға 10 жылдай болды. Жерген. Жылма жыл дизайн несі өзгеріп тұрады. Бағасы да қалтамызды көтереді. Өзінің сапасына сай бағасы. Бастапқыда Ирина 7 адаммен кәсібін бастаған еді. Қазір 40 адамды тұрақты жұмыспен қамтып отыр. Сатып алушыларға барлық жағдайды жасаймыз. Несие аламыз десе, несиемен несие жағдайын жасаймыз. Қолма-қол аламыз десе, қолма-қол алуға жағдайын жасаймыз. Жиһаздарымыз өте сапалы, әрі бағалар қолжетімді, сондықтан да тұтынушыларымыздың саны артып келе жатыр. Жиһаздар экологиялық таза өнімнен жасалған. Ресей мен Беларусьтің айтулы кәсіпорындарының сертификаттары бар. Интеграция иірімдерін оңтайлы жүзеге асырған мекеме көптеген марапаттарға ие. Жәзірәбіл Нұрлан Өтегенов, Қазақстан ұлттық арнасы, Ақтау.